Қолыңыздағы көрсетіңіз. Нешеу алып баратқаныңызды. Жо, мына бюллетенді. Нешеу алып баратсыз? Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Мінекейіңіз. Тұра тұрыңыз. Төрағаны шақырыңыз. Кім болады? Сіз удостоверениеңізді көрсетіңіз. Мінекей. Жетірова Әлима Төребекқызы. Сіз бұл қылмыстық іс екенін білесіз ба? 4 жылға бас бостандығыңыздан айырыласыз, я болмаса 10 миллион теңгеге дейін штраф салынады сізге. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 бюллетенді мына кісі салмақшы болып тұр. 6 бюллетенді мына кісі салмақшы болып тұр. Жоқ, қорықпайсыздар ма? Мына жақтан алып келді ғой. Мына жақтан алып келді. 150-ші, 151-ші бапты білесіздер ма? Опер шақырыңыз. Сіз 4 жылға дейін сотталуыңыз мүмкін екен, білесіз ба? Шақырыңыз опер. Сіз кімнен алдыңыз бюллетенді? Удостоверенияларыңызды беріңізші. Көрсетіңізші. Беріңіз, беріңіз. Бәрі төрт, алты бюллетен салайын. Мына кісі. Мына алты бюллетен салып ұстап алып тұр, таңдап келген. Еще Тоқаевқа берген міне. Тоқаевқа берген. Тоқаевқа берген. Біреуден келгенде жібере берді, сала берсін. Бәрін Тоқаев. Көбісі кешігіп жіберіңіздер. Мынау жаралмайды, иә, тастаңыздар бәрін. Удостоверениесін суретке түсіріп алма. Удостоверениесін суретке түсіру керек. Суретке түсіріп алсаңызшы екеуін. Апай. Мына кісілерге айтыңызшы, бермесін, 5 бюллетен алып бюллетен. Бір біреуден берді ғой. Қатал сақтасыңдаршы. Мына шешуші болсаң да. Байқамай қалмасаңдаршы. Бір біреуден Ағайын болса да, ата-анаң болса да айтып жүр сендерге. Тоқаевқа 6-6 бюллетені беріліп жатыр. Фамилияларыңызбенен алфавит бойынша келіп жақындаңыздар. Бір біреуден. Бір біреуден. Дауыс берсеңіздер, шектеңіздер. Дауыс бермесеңіздер, анау фамилиямен барыңыздар. Алфавит бойынша. Жоқ, алфавит бойынша жақындасаңызшы.